Ал балалар ендеше әдебиет пәнінен сабағымызды бастайық. Тақырыбымыз жерім жомарт адамзатты асыраған. Яғни біз бүгінгі сабақта Мұзафар Әлімбайдың кім жомарт, не жомарт тақырыбында өтетін боламыз. Ал ендеше сабақтың мақсаты өз ойы мен сезімін тірек сөздерді пайдалана отырып жеткізу. Және сұраққа жауапты мәтіннен табу, ақпаратты берілген үлгі кестеге салу. Ой қозғау әдісін қолдана отырып, біз сөз жұмбақ шешейік. Келесі. Бірінші сұрақ: төрт түліктің бірі не? Малдың қасқасы. Төрт түліктің бірі. Балалар, ойланайық. Келесі. Еңбек етуге ең керекті не, балалар? Біз не арқылы еңбек етеміз? Үшінші сұрақ: не өмір шырағы? Ал төртінші сұрақ: тіршіліктің тірегі кім? Яғни бізге ең жанашыр адам кім? Бесінші сұрақ: кездескенді тақырға отырғызып кететін кейіпкер. Алтыншы сұрақ: не тас жарады, тас жармаса бас жарады. Ал ендеше бірінші сұрақтың жауабы, балалар, төрт түліктің бірі жылқы екен. Екінші сұрақ: еңбек етуге ең керекті қол. Үшінші сұрақтың жауабы білім, яғни білім өмір шырағы. Төртінші сұрақ: тіршіліктің тірегі кім? Яғни ең жанашыр жан. Анаң, әрине. Бесінші тапсырма: кездескенді тақырға отырғызып және ең айлакер қу кейіпкер алдар көсе. Келесі тапсырма: не тас жарады, тас жармаса бас жарады. Тіл, өте жақсы. Келесі, балалар. Яғни бұл жерде қарайықшы, балалар. Сөз жұмбақтан біз нені шештік? Сөз жұмбақты шешу арқылы біз өзімізге керекті сөз таптық. Жомарт деген сөз, е, балалар? Жомарт деген сөз. Ал ендеше, балалар, жомарттық дегеніміз не екен? Жомарттық дегеніміз не екен, балалар? Кәне ойланайықшы. Жомарттық дегеніміз, яғни жомарт адам уәдесінде тұрады, әділ және қайырымды болады. Яғни біреуге қайырымдылық, мейірімділік жасаса, ол өте жомарт адам болып саналады, балалар. Яғни біздің бүгінгі тақырыбымыз жомарт жайында болмақ. Енді, балалар, бірінші тапсырма. Ей, перзентім, сен жомарт адамдар сияқты халқыңа қызмет етуді ұнатсаң, әуелі жомарттықтың не екенін біл. Жомарттықтың негізі үш нәрседен тұрады. Бірі айтқан сөзіңді қалтқысыз орындау, ал екіншісі әділдікке нұқсан келтірмеу, ал үшіншісі қайырымдылықты естен шығармау. Яғни, балалар, бұл жерде не айтылған? Сен жомарт адамдар сияқты халқыңа қызмет етуді егер ұнатсаң, жомарт дегеннің мағынасын біл дейді. Жомарттық дегеніміз ол үш нәрседен тұрады екен. Яғни сен өзің уәде бердің бе, сол уәдеңде тұру керек. Ал екіншісі, яғни әділ болу керек. Ешқашан өтірікті айтпау керек. Үшіншісі, әрдайым мейірімділік, қайырымдылық жасау. Екінші тапсырма, балалар. Яғни осы жерден түсінгендеріңді сызбаға түсіріңдер. Жомарттық дегенді қалай түсінесің? Осы түсінгеніңді сызбаға түсір. Келесі, балалар. Біз Мұзафар Әлімбайдың тапсырмасын өтеміз. Яғни Мұзафар Әлімбай деген кім екен, балалар? Ол Қазақстанның халық жазушысы. 1923 жылы Павлодар облысы Шарбақты ауданында дүниеге келген.
Әлімбаев балалар әдебиетіне ерекше еңбек сіңіріп келеді. Оның бал дәурен, шіркін балалық, ақсерек пен көксерек, тағы басқа сондай кітаптары оқырман қауымына кеңінен танымал. Әлімбаев дүние жүзіндегі 70 елдің мақал-мәтелін жинап, оларды өзіміздің ана тілімізге аударды. Ал ендеше балалар, Мұзафар Әлімбайдың шығармасымен танысайық. Яғни, не жомарт, кім жомарт? Кім жомарт? Не жомарт? Балалар, бұл жерде түсініп оқимыз. Түсінікті ма? Кім жомарт? Батыр жомарт. Халық үшін жанын берген. Кім жомарт? Ұстаз жомарт. Бар балаға тәлім берген. Не жомарт? Жер жомарт. Адамзатты асыраған. Не жомарт? Күн жомарт. Жерге нұры шашыраған. Балалар, өлеңді түсіндік пе? Ендеше біз келесі тапсырмаға өтейік. 4-ші тапсырма: сызбаны пайдаланып, автор туралы әңгімеле. Өлеңнің авторы кім, балалар? Мұзафар Әлімбай. Өте жақсы, балалар. Мұзафар Әлімбай Павлодар облысында туылған, ақын, халық жазушысы. Ұлы Отан соғысына қатысқан. Осы сызбаны пайдаланып, автор туралы әңгімелейміз, балалар. 5-ші тапсырма: ақын ойын кестеге түсір және жалғастыр. Яғни сендер жаңа өлеңде не түсіндіңдер? Сол түсініктерің бойынша осы кестені жалғастырамыз. Келесі тапсырма: төмендегі жолдарда берілген ақын ойын өз бетіңше жалғастырып түсіндіріп айт. Жер жомарт, адамзатты асыраған. Шынында да жер адамға, балалар, сөйлем аяқталмаған. Яғни біз өз ойымыздан сөйлемді аяқтаймыз. Яғни жер адамға не үшін керек? Сол сұрақтарға жауап береміз. Келесі, балалар: күн жомарт, жерге нұры шашыраған. Шынында да, егер күн сәулесі жоқ болса, біз ары қарай, балалар, сөйлемді жалғастырып жазамыз. Түсінікті ме, балалар? Келесі, балалар, рефлексия. Яғни біз, балалар, сабақты бүгін өте жақсы түсінсек, яғни түсінгендеріңді қысқаша түрде жеткізсеңдер болады, балалар. Енді түсініп келемін. Сабақты қаншалықты түсінгендеріңді осы сөйлемдерді аяқтау арқылы маған жауап бересіңдер. Ал ендеше, балалар, үйге тапсырма 71-ші бет, 3-ші тапсырманы жаттау. Келесі сабақта кездескенше, балалар. Тапсырманы орындауды ұмытпаймыз.